ғалам мылқау десе ерін анасың ба? Жұмбақтың бәрі осында. Бір теңсіздік жатады білінбестен асылы адамзаттың арасында. Иә, ол небәрі 22 жаста, бірақ Шабыт халықаралық фестивалінде үздік әдеби шығарма аталымы бойынша Гран-приді жеңіп алды. 2014 жылы. Ол ерекше адам, қылығы да өлеңі де өзгеше, ешкімге ұқсамайтын Батырхан Сәрсенхан. Армысыз поэзия сүйер ардақты көрермен, бүгін біз ақын Батырхан Сәрсенханның әлеміне сапар шегеміз. Жұлдыздарды көрдің бе аспандағы? Ол менің үміттерім. Сынар болса ғұмырдың баспалдағы, ғарыштың түріп көгін айғай салам. Ай-ай-ай, жұлдыздарым. Ай-ай-ай, көзді ойнаған құндыздарым, сөнбеңдер. Мен әлі мұнарамды тұрғызбадым. Мен әлі күбірлесем асыл жармен, қалжыңдасам қатулы ғасырлармен. Байсынман, бадамша бел болдырмақ, телегей сенімімді солдырмақ. Жұлдыздар, мен жылар ма, ер құласа. Жұлдыздар, көрмеңдерші, мен жыласам. Жүргенім жан сөзімнен жыр төгіліп, ексем, көңілсіздік күрделіліп. Мен бармын мамағаштың бір түбінде, бүрлесе бұтағынан бүрмелініп. Шығыстан бұйра бұлттар көшерлекпен, солдаттай сүйгеніме кешеу жеткен, тамшы емес соққылаған тереземді, кірпияз үміттерім өсерлеткен. Сен өлең оқығанда тербетілер бесігі жер ананың, мақтан тұтар өзінің ер адамын, тілейді ақындардың осындайын, тілейді ақындардың ең адамын. Мен сүйгенмін, күйгенмін күйген олда, бірімізді біріміз киноларды, бірімізді біріміз жүргештерді көретінбіз. Көңілмен гүлгешкенде, кейде аппақ жүрегін мұңғамалса, кейде аппақ сенімін былғап алса, түнеретін, түнерсе мен гүлемін. Мен түнерсем, ол гүлер жынды адамша. Екеумізге айнұрлы баспанамыз, екеумізде бақытқа баспанамыз, құрбылармен қайтуға қарсыларымыз, сырды дәрі айтуға жасқанамыз. Тұман жауып тымағы қараулы өлді, жылдарақты, сабырды, шыдамды өлді, сен кеттің сыбызғы етіп сәруәр мұңды. Қалдым мен, қалды және сұрау белгі, сұрау қалды, сөне алмай отым қалды, от көсеген көсеудей хатыңды алды. Күттім ғой сезіміңді тамшығы, күттім ғой айта алмадым жансырын. Қайтаршы сол өткенді қайтармаған, бүл болсын батылдығын тайпалмаған, гүл алсын ғашыққа сыйланбаған, түл алсын сезімін айта алмаған. Сай көркі, сай мінезі, сай тұлғасы, белгілі енді өзімдей айтылмасын. Сүйсеңдер сұраңдаршы есімді, сүйсеңдер айтыңдаршы, айтыңдаршы. Кім кемеңгер, кім ұлы, түсініксіз түкте осы. Адамдардың ғұмыры А және Б нүктесі. Бұл да Батырханның жүрегін жарып шыққан сөздер мен ойлар. Жоқсың, бәрі де бар жер бетінде. Сезім бар сеңгір көкті тербетуге, ақ үйлер ақша бұлтпен табысуды, сәбилер ертеректе ержетуді. Сен жоқсың, көпірі бар мәнсіз мәнді, жүрек шерлі, бүгінде жансыздау. Қанша арманның қанаты қақ бөлінді, қанша үміттің сыңары жарсыз қалды. Сәт сағаттар соғылды тасқа барып, өзілген есігінде бос қамалып, баланды ауыштыққа, сезім талдық, сұлулыққа баланды масқаралық. Жылауыма, жұбануыма, күлісуіме, бал арасы сыңсиды көл ішінде, арнамақ адамзатқа ол ғұмырын, ал менің бал ғұмырым күн ішінде. Сен жоқсың, бұлттар бар бөзіранған, мың сұрақ алақанын жаза далдан, көшелер өкшелеген бірін бірі күрсінген, күңіренген тазаланған. Өзге өмір өзгермеген тек құбылам, көк жолдай күңіренсем көп қолыған. Сен жоқсың, ей Мұхаммед сағынышы, бәрі де сендік мейір жоқтығым. Нежно им дается печаль. Мне ничего не надо, мне никого не жаль. Жаль мне себя немного, жалко бездомных собак. Это прямая дорога мне привела в кабак. Что ж вы ругаетесь, дьяволы, или я не сын страны? Каждый из нас закладывал за рюмку свои штаны. Мутно гляжу на окно, сердце тоска изнутри. Катится солнце из окна, улица перемена. Thank you.
планета, әлемнің бұрышында. Бір қыз бар, есімі тілшімді. Әнші де биші демес, баққан өнер демес. Бір ғана берер кеңес. Қабағында толқынды жасын ойнап, ол күлсе түрленер жасылайны. Жыласа көңірентер қанша өн, жуанса жүрек басты баршы бел. Аққудай тамсануға жаратылған, арулар ақындарға бола туған. Бір қыз бар үмітімнен таң атырған, әлемнен тара тұрған. Сол жанның мәңгалаудай жан сабағы, жүрек жүрек емес, ән сабағы, ғажайып жұмбағына жаратқан шіркін ай, адам қалай қол салады. Өмірім өктем гүлін тапты содан, көңілім көктем гүлін тапты содан, сенімім шерткен сырын тапты содан, сол жұмбақ жан, қысайын қатты саған. Өлең деген өлкеде өгейлер көп заман, ал поэзияның бел баласы атану әр ақынға бұйыра бермейтін бақ. Батырхан Бағжанған ақын, әрқашан жұлдызы биік болсын деп тілейміз. Құрметті көрермен, ақындар әлемі бағдарламасы осымен тәмам. Ақын деген кел ақ қосамғаған, олардың кіршіксіз әлеміне бірге саяхат жасайық.